Хей, ассалаумағалейкум, менің сүйікті де сүйкімді подписчиктерім! Қалай сендердің жағдайларың? Так, подписчиктерім, короче, біздер дейтін бүгін сендер айтқан ойынды ойнайтын боламыз. Мен ютубқа оценка деп, ну, то есть андай не салған болатынмын бір, короче, қандай ойынды түсірейін деп. И бәрі сол неде, короче, Hello Neighbor Hide and Seek'ті түсірші деген екен. Енді бүгін мен Hello Neighbor Hide and Seek'ті түсіріп жатырмын. Так, біздер дейтін көршінің балдарымыз, жаңа өздерің көргендей, мен тығылдым. Мен көршінің қызымын, ал мынау болса баласы. Так, біртүрлі санайды екен, иә? Уа, хуи, уа, хуи деп. Так, ендеше біздер дейтін төбеге барып тығылайық что-то. Так, достар, арнаға тіркеліп, видео басталмай тұрып, арнаға тіркеліп, лайк басып кетіңіздер міндетті түрде. 200 подписчикке жеткізіп тастайық, достар. 127 подписчикке рахмет. Так, біз енді пахыт шошытамыз ғой, пахытымыз енді, бу деп қой. Так, қайтадан ана бала іздейді. И біздер дейтін қазір, достар, мынаны қараңыздар. Есікті ашып қалсақ. Достар, видео басталмай тұрып арнаға тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Актив үшін рахмет. Ал енді ары қарай тамашалаңыздар. Мынандай тау, тас, орман, в общем, далаға кенелеміз ғой. Бұл ойында, короче, достар, біздер ойыншық жинауымыз керек қой. Так, 16 ойыншық жинаймыз да, короче. Анау себетке салуымыз керек. Міне. Так, мына жерде осы себетке 16 ойыншық салуымыз керек қой. Жалпы айтқанда ше. Сонда ғана бізде андай қоңырау ұрады да, и тамаққа шығатын боламыз. Так, ендеше ой, не дедім, ойынымызды бастайық. Мына тастардың көмегі бізге өте қатты қажет болады. Ой, ё-моё, мынау жүр ғой. Так, сразу келе жатыр ғой мынау дейтін. Сәл не қылып қоя тұрмадым ба? Ағатай, ағатай, ай, ё-моё. Сау бол, сау бол, сау бол. И неқа барамыз да, неқа кетіп қаламыз. А, бізге етті алып келу керек еді ғой. Так, и мынандайлардың үстіне уи деп ұшасың ғой, короче. Ар жаққа қарай тағы уи, қазір етті алып аламыз. Тура үстіне түскенсің ғой еттің, прикинь. Етті аламыз да, қазір арыстанға апарып береміз. Анау да арыстан ше, ана балада. Бә, көзіме болып кетті. Ана балада, ай, ё-моё, мен жүр ғой. Так, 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 так. Мына жақпен қашып айналып барамыз. Анаған ұсталып қалсақ, короче, ше, жинаған ойыншықтарымызды анау шашып тастайды. А пока что мен бірде бір ойыншық жинаған жоқпын. Так. Опа. Чё там? Чё там, қайдасың? Балақай? Жоқсың ғой сен. Значит, өзіміз шығамыз қазір. Барамыз да, уи, секіреміз қазір, арыстан шығарамыз мына жерден. Мен, достар, бұл ойынды басқа ютуберлерден көрдім, чем қалай ойнау керек, не істеу керек, барлығын үйрендім. И сендерге қазір ойнап көрсетейін деп жатырмын. Мынаның төбесінде диванда да бір не бар екен, ойыншық бар екен. Так, қазір оны да алатын боламыз. Бізге, короче, 16 ойыншық жинау керек қой. Ё-моё, потолок. Видео екі бөлімге созылуы да мүмкін, достар. Сол үшін арнаға тіркеліп, лайк басып отырыңыздар. Сіздердің дейтін активтеріңіз енді просто бешеный болып жатыр ғой, достар. Айта алмадым енді ана активті ше. Ё-моё деп қойғансың ғой, прикинь. Мына тас та керек болады қазір. И мынаны аламыз. И ары қарай секіреміз. Видеоларға лайк деген, комментарий деген енді просто бешеный кетіп жатыр ғой, достар. Мынандай мотивациядан кейін қалай, неге ойындар көп түсірмеске? Так, короче, мына сағат қазір айналады, и осы айналып бізге қайтадан анау қасық пен вилкаға келу керек қой. Так, кеп қалмасын анау артымыздан. Анау тұр ғой. Ана ешек басында тұрсын, қараңдар. Отырып қалды анау. Ей, бак болып қалды ма, не болып қалды? Мына ішінде де біреу болу керек, жоқ. Анау не істеп жатыр анау? Чё-то түсініксіз, чё-то түсініксіз. А, мынау, мынаны жауып қойыппыз ғой біз. Бұл бізге керек қазір. Ана тасты, а, жоқ, мына тасты алу үшін керек. Так, қазір басқанда аспанға ұшатындарды жауып келейік. Ана бала отырған кезде жылап жатыр ма, бірдеңе істеп жатыр, короче. Мынаны жабамыз. И қазір барамыз да, ананы жабамыз. Опа. А, айтпақшы, шелектің ішіндегіні ала салайықшы. Шелектің ішінде де бір ойыншық бар. Уй, так, болмай қалды, болмай қалды басынан. Опа. И хопа. Так, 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 так. Ой. Все, түстік. И достар, Қалай шығамыз десеңдер, біз шелектен секіріп шыға алмаймыз. Енді мынаны басамыз да, «Я застрял» дейміз, и бізге помочь қа мына құс келеді ғой, қарға кеп қалды. Қазір бізді шығарады. Мынаның төбесінде де бір ойыншық бар айтпақшы, маймыл бар. Міне, қарғамыз келді, бізді шығарды, и біз мына жақтан пайда болдық. Все, так, енді анау нені жабуымыз керекпіз, таспен жауып тастауымыз керек қой, в общем. Так, мә, жаптық. Анау қайда? Анау жүр ғой, ұсталып қалмауымыз керек. И қазір барамыз да, мынаның напорын қарасаңдаршы сендер, ё-моё. Мына ет тастай керек ше. И хопа, так, жетпей қалды. Ана тасты құлатуымыз керек қой бізге. Мына ойыншықты сала салайық пока что, айырылып қалмай тұрған кезде. Ай, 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 шал балақай, мынау астынан келіп қалған ше. Так, и хопа, хоп, все, құлады тас, иә, құлады. Так, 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 анадан тығылайықшы бірінші. Че там, қайдасың, арыстан әке? Кел, таппайсың по любому, сен соқырсың өйткені. Так, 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 кетші, ей, босай, босай, босай. Ту, айналшықтап қоймай қойған емес. Ана етіңді ал да кетші анаяққа, кетші, бар. Не істеп жатыр мынау? Так, че то непонятно. О, ана жақта бір ойыншық көріп тұрмын. А, оларды айтпақшы, бетін коробкамен жабуымыз керек. Құлағыңды ана жаққа барып қашшы, өтініш. Кім? Арыстан ағатай, ағатай, кетші ана жаққа. Так, онда біздер мына жақпен қаша салайық. Біз ұстамайды деген ойдамын. Енді мына жағымен барамыз да, қазір ана тасты аламыз. Анау тұр ғой. Мына тасты аламыз да, и мынаны, хоппа, жауып қоямыз да, и ар жақтағы тасты ашамыз. Қазір бізге дейтін тастар керек, қатты керек, потому что тастардың көмегі зор. Мынаны аламыз и ар жаққа ұшып бара салайықшы. Уи, а, бізге бұны емес, ананы алуымыз керек еді ғой. Ничего, ничего, қоямыз и қазір ар жақтан басқа жаққа ұшатын боламыз. Мына құстың астында, достар, екі ойыншық тұр, бір емес. А мына жақта, мына бұрышта да бір ойыншық болу керек, қазір қараймыз. Опа, а, жоқ, бұл бұрышта ойыншық жоқ екен. Так, қазір, достар, ана құсты ұшыратын боламыз біздер дейтін. Смело лайктарыңды басып, тіркеліп отырыңдар. Мына тасты ана жаққа барып қояйықшы. Мә, ұшып келе салу керек екен. Қоямыз и қазір, достар, анау таудың төбесіне шығатын боламыз. Ол таудың төбесінде де ойыншықтар деген енді жетеді. Примерно бір төрт ойыншық аласың ғой, қателеспесем. Так, келеміз, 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 келеміз. Опа, опа, опа. Ана қарған құсын алсақшы, жерде тұрған робот құстың. Ол, айтпақшы, айтып береді қасына жақындасаң. Так, короче, анау қарғаны, кәні, қарға. Так, а, мынаны да атамыз. Қазір бұны пистолетпен ататын боламыз. Мына жерде бірінші екі ойыншықты алып алайық, достар. Так, қазір ана құсты фокус көрсетемін. Мынаны қараңдар, ана құсты қазір біздер дейтін мына жұмыртқаны аламыз. И кәні, құс келді сразу. «Жұмыртқам қайда менің?» деп іздеп келген ғой. Жұмыртқаң керек болса, отырмайсың ба осы жақта? Так, еңкейеміз. Ай, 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 ай. Так, так, че то мен шыға алмай қалдым ғой. Мына төбеге шығып кетейік, төбеге, төбеге, давай, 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 шығып кетейік. Так, так, шығып кетуіміз керек біздің. Опа, ана құсты атуымыз керек ше, одан кейін ұшып жүрген. Так, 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 шығып кетуіміз керек, бірдеңе қылып шығып кетуіміз керек. Так, ё-моё, қысылып қалдық па, не? Сен не деген дәусің? Мына жақтан шығып кетейікші онда. Опа, все, шықтық. Так, біреу и тағы біреуін тастаймыз. 16 ойыншықтың, достар, біздер дейтін бесеуін таптық қой. Мына коробкалармен қазір бірдеңемізді, бірдеңеміз деппін ғой, жасайтын нәрсемізді жасап тастайық. Мә, жабылды. Так, мына жерге бір ойын коробкамызды қоямыз и ана жерге қоямыз. Басқа қай жақта бар? А, ар жақта бар басқа. Опа, біреу, екеу, үшеуіне қойдық, ә, коробка. Енді, а, міне, ойыншық шығып тұр, қашып кетпейді енді. А, қашып кетті, походу. Әлі де бір жер бар, достар, жауып қоя салайық. Енді шыққан любой жеріне. А, мына бала келе жатыр, қашамыз, қашамыз, қашамыз. Так, төбеде, а, мынаның астында. Ай, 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 бала, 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 бақа, бақа, балпақ. Кән, тигр ғой, тигр, кән, ар деші, тигр. Так, ұсталып қалмаймыз. Ай, ай, ё, кетші. Ұсталып қалдық енді, достар. А, жоқ. Анау мен ойыншықтарымды алып қоя ма деген ойда едім. Алып қойыпты. Так, судың ішінде біреуі жатыр. Білмеймін қайдан келгенін. Так, қазір барамыз, ана екінші ойыншықты алатын боламыз жатқан. И екеуі бір-біріне ұқсайды екен, прикинь. Так. А, мына жерде міне мынаны аламыз. Ема, на ровном месте үш ойыншық алып алғансың ғой, прикинь. Так, кетші, келме маған. И біреуін тастаймыз. Келе жатыр анау. Екеуін тастаймыз, үшіншісін тастаймыз. И жоқ болып кетеміз ғой ол жақтан. Опа. Так, жетеу таптық па сонда біздер дейтін, достар. Так, шөп қайда, шөп, шөп, жасырынамыз, жасырынамыз. Опа. Чё там? Чё там, чё там, қарындас? И мынаны қараңдар. Мынаның төбесінде қазір маймыл түсіретін боламыз. Мынаның төбесіндегі маймылды. Опа. Так, так, маймыл қайда? Қазір ұстап, болсын бірдеңе қылып түсіретін боламыз. Так, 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 так. Опа. Түспеді. Онда, достар. Ай, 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 кет, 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 кет. Ё-моё. Мына ешек басты қараңдар. Мен ұтылып қалдым. И бұл дейтін менің ойыншықтарым шашып тастайды қазір. Жеті ойыншық еді. А, жеті ойыншық еді. Уже біреуінің мына жақта жатыр ғой. Хә, смело тауып алғансың ғой, прикинь. Ана бұрышта көру керек ше. Басқа ойыншықтарын да тығып қойған болу керек ол сол жаққа. Так, барамыз қазір. Уй, бұл жақта ешқандай ойыншық жоқ екен. Мынаның төбесінде бір ойыншық бар. И мына жерде бір мүйіз тұмсық бар. Мен тұр ғой міне. Hello. Так, қазір мынаны апарып салып келейік. Так, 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 қайда анау? Мынаған, короче, маймыл жерге түсіру керек деген белгі тұр ғой. Маймылды қалай түсіретінімізді білемін мен, достар. Так, қазір сіздерге көрсетемін. Мынаны тастай салайық. И все да, мынау қайда? Мынауымызды алып алайық, өзіміздің добымызды. Ай, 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 келе жатыр екен ғой артымызда. Так, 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 байқамай да қалыппыз ғой оны. Так, кәне анау? Кетші, ё-моё, немене білесің сен, жабысқақ. Анау жаққа шығуымыз керек қой. Так, пока что осы жақтан ала берейікші. Так, ай, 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 ай. Так, қазір барып ананы жабамыз. Опа, жаптық. Кәне анау? Арыстан қайда? Типа арыстан, арыстанның киімін киіп алған. Ай, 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 кеп қалмасын, кеп қалмасын. И, уи, хопа. Ай, үшінші этажда нең бар? Екіге шығу керек қой бізге. Так, так, балақай, кел, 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 не қалдап кетейінші мен сені. Уи, кел, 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 кел. И қайтадан барамыз да, ана жақтан секіретін боламыз. Қыздарға ешқашан сенбеңдер, олар сендерді алдайды. Мен қазір ананы қыз болып алдап кеттім ғой. Так, қайда анау? Жүр ғой міне. И біздер дейтін мына жаққа прямой секіріп кете салайық та. Опа. Ойыншығымыз қайда? Ай, нем бар еді тастап? А, ана жатыр. Ема, ішіне түседі деп ойлағанмын ғой, ұшып келе жатып. Лақтырып, типа, скилл жинайын ба деген ғой. Тфума болды ғой. Так, и пока что. И анау жақта коробканың төбесінде де бір ойыншық бар, қазір ұшатын боламыз. Уи! Ровно түсеміз, ровно, ровно, ровно. Эй, байқа, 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 байқа. Все, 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 нормально. И кәм біздің ешкі ғой анау. И ар жаққа қайтадан секіреміз. Все, нормально. Оу, ем, ана крысаны көрдіңдер ма? Ешек бас крыса. Ана жүрсін қараңдар. Ай, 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 ай. Чё там? Типа крыса. Так, қашып кетеміз қазір. Анау тығылап отырады да ше. Бір жерден бу деп шыға салады анау. Сондай арамы. Қазір артынан барып қараймыз, не істеп жатыр. Ей, тиме мен ойыншықтарыма, ей. Ешкінің мойнынан ұстап алыппын ғой, прикинь. Қылқынып жатқан шығар бұл ешкі. И біздер дейтін қазір анау шкафқа баратын боламыз. Уи, шкафтың ішіне бірдеңе аламыз қазір, достар. Ай, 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 шкафқа, шкафқа, шкафқа. Опа, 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 ой, ё-моё. Так, мынаның ішінде андай бұрайтын бар. Кран ба, сондай бірдеңе, короче. Так, достар, смело арнаға тіркеліп, лайк басып отырыңыздар. Видео өте қызық болады. Так, бұл ойынның, короче, екінші акті, үшінші акт, төрт, бес актқа дейін барады ғой, ё-моё. Так, так, абайлаймыз, секіреміз и хопа, хоп, хоп, хопа, и мына жерден хопа. Все. Абайлап барып ше, мынаны қоямыз қазір. Қой, қойсай. Отырып барып қояйықшы. А, енді бұраймыз. Қазір су ағады. Анау жақтан су азаяды да, су азайды, и мына жақта су толды. Прикинь, мынаны қараңдар. А, мынау ешекбас мені күтіп тұр ғой, қашан суға түседі екен деп. Крыса, көріп қойдың ба? Так, ладно, көре бер. Аған қарасаңдаршы, сразу жүгіріп келді ғой. Ай, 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 допты алайын деген едім ғой мен. Саған тиісетін ойым жоқ қой. Так, ладно. Ля. И біздер дейтін қазір былай қарай. Уи, секіреміз, секіреміз. Мынаның шкафтың төбесінде емес, шкафтың ішінде, шкафтың ішінде. Айналайын, шкафтың ішіне түш. Опа, все. И автоматымызды аламыз да, қазір қайтадан төбеге баратын боламыз. Анау ұшып жүрген. Опа, шығамыз. И, короче, қазір мынаны ататын боламыз. Бүйтіп атып тұра берейік, өзі келеді. Өзі келеді, құлайды, и все. Ай, ё, тимей қалды. Так, так. Все, тиді. Спать, балақай. Так, қайда түсесің? Мен мына жаққа түсейін. И мынау мен атқан оқтарым ғой. Так, так, так. Абайлаймыз, құлап қалмаймыз. Кәне анау. Жерге түсіре салайық та оны. Атып, атып. Так, опа, и мынаны аламыз. Жерге қарай секіреміз. Так, ана бала қайда? Жауыз бала. Типа Арыстан деп зор ат қойдық қойған. Типа Арыстан. Так, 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 так. Аламыз да, и бинокль қайда ана жерде? Бинокльді аламыз. Бинокль, бинокль. Так, қазір, достар, көздейміз. И ана жерде бір ойыншық тұр, и сосын мына төбе, төбеде, кән төбеде. Анау жақта да бір ойыншық тұр ғой. Так, кеттік ендеше. Бинокль тастай салайық, керек емес бізге. Так, қазір бірінші төбедегі ойыншықты алып, сразу астынан түсе салайық та. Бірақ пен екі қоян атамыз зато. Так, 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 асып кетпе, асып кетпе, асып кетпе, асып кетпе, асып кетпе, асып кетпе, асып кетпе. Все. Хопа. Ай, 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 ай. Құла. Мына жер опасно что-то ше. Құлап кетуің әбден мүмкін. Тек бірінші мынаны алып алайық. И отырып былай қарай түсеміз, былай, былай. Ай, ай. Так, радиоға енді мынаған түсеміз ғой. Опа. И мына жерден барамыз да, былай, былай отырып. Мына жерге келеміз да, мына мүйіз тұмсық па, соны аламыз, короче. Так, енді былай қарай секіріп. Уи! Так, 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 так. Скилл, скилл көрсетемін, қараңдар. Тастадым. Ё-моё, қайда шығып кеттім мен? Анау түсіп кетті ойыншығым. Так, мынаның ішінде біреу бар ма? Жоқ. Жоқ, жоқ, дым жоқ. Так, бұл ойында жақсы, короче, достар. Төбеден секірсең өлмейсің. Так, мынау келе жатыр. Ай, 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 сау бол, сау бол, балқай. Ағатай, тиіспесей маған. Так, мынаның төбесіндегіні қалай түсірсек болады? Ана доп алынбай жатыр. Доппен бізге ұру керек. Так, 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 так. Опа. Опа, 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 опа. Все, тура. Өзіміздің жерімізге түсіп келгенсің ғой. И на. Так, достар, біздер дейтін 16 ойыншықтан 12 ойыншықты таптық. И мынаның төбесінде де бір ойыншық болу керек, мына шкафтың төбесінде қазір қарайтын боламыз. Ай, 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 бала жүр екен ғой қасымызда. Ема, байқамай қалғансың ғой. Так, қазір ұшамыз. И мынаның төбесінде айттым ғой, бір ойыншық тұр. Так, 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 так. Так, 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 опа. И все, түстік. Так, достар, біздер дейтін сонда 16 ойыншықтан 13 ойыншық таптық қой, ә? Так, қазір ана допты алып көретін боламыз. Егер алынбаса. Ай, ай, ай! Ё-моё! Ай, ешек бас, он ақ ойыншығым қалды ма? Мә, бір 12 ма қалса дұрыс болар еді. Тоғыз ойыншығым қалған ғой, ешек бас. Төрт ойыншығымды алып кеткен ғой. Мә, ешек бас. Так, 10 ойыншық болды, енді қайтадан үшеуін табуым керек. Так, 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 так. Мына бұрыштарда жататын, ол осы бұрыштарға тығады ғой. Так, қалған ойыншықтарымды қайда тықты ол? А, ол мына жаққа тығады. Обязательно. Мына ішінде бар ма? Мына ішінде де біреу бар екен. И диванға келеміз. Диванда жоқ қой что-то ешқандай ойыншық. Диванға тығу керек еді ол. И мынаның астын қараймыз қазір. Арыстан ба, бірдеңе жатқан шығар. Жоқ, достар. Мен ойыншықтарым қайда? Сонда еңбектеніп жинаған 13 ойыншығымды, анау төрт ойыншығымды алып кетті ғой. Ё-моё. Ешек бас бала, сен арыстан емессің, сен бәлесің сен. Мынаның ішінде бір ойыншығым жатыр, короче, аламыз. Так, қайда ана? Ешек бас. А, ё-моё, тағы ұстап алған несі? Крыса! Көрдіңдер ма, достар, ананы? Ай, ешек бас. Алты-ақ ойыншығым қалды ғой, ё-моё. Салып та үлгермедім ғой мен әлі. Мына жақта бір ойыншығым жатыр. Осы жақтан бір ойыншығымыз шығарады ше. И ол мына жақтарға да тығады ғой ол. Мына бұрышта алдын бір рет ойнаған кезде осы бұрышқа екеу тығып қойған ғой. Так, что-то мен бірдеңе көріп тұрған сияқтымын. Мына жерде бір ойыншығымыз тұр, короче. И былай келеміз да, хопа. Все. Мынаны аламыз. Бинокльді алайықшы. Так, қараймыз, мына төбеде мына жерлерде ештеңе жоқ. Төбені қараймыз, мына жерлерді. Жоқ, бұл жерде де. Мына құс отқан жақтарды ше. Жоқ, ол жақтарда да. Қайда кетуі мүмкін онда? Анда бұрыштарда ма? Так, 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 так. Так, ешек бас бала. Мен жинаған, терген ойыншықтарымды алады да, тупо тығып тастай салады менен. Ә, ешек бас. Ішімнің ашып жатқаны, ай, мына жерде бір ойыншығымыз жатыр, қазір аламыз оны. Ай, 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 кет, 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 кет. Кет. Жолама маған, кет. Алып қаламыз. Че там, е? Қайдасың? Жоқсың ба? Все. Ё-моё, тағы ұсталып қалайын дегенсің ғой. Ана крыса дейтінше бір жерден, ойламаған жерден атып шыға салады. Ай, жүрсін, қараңдар. Ай, көріп қалма, көріп қалма, көріп қалма. Ана үстінде бір ойыншығым тұр, короче. Қазір аламыз оны да. Мә. И екінші ойыншығымызды ал. Таста. Келе жатыр мына балақай. И хоппа. Кәне анау. Мына ойыншығымызды аламыз и мына қарай зытамыз. Так, короче, қазір мына ішінде ешқандай ойыншығым жоқ менің. Талдың төбесінде ана бір маймыл дейтін бәле болды ғой. Ай, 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 кет, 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 кет. Мынаның төбесінде бір ойыншығым бар ма? Жоқ, бұның төбесінде ешқандай ойыншығым жоқ менің. Так, ет тұр. Мә, ішімнің ашығаны ай. Ұсталып қалған кезде енді іш ашығанды айта алмайсың. Мә, мен дейтін, ай, ё-моё, кет, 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 кет. Тура алдына шығып қалған, қарасаңдаршы, ана ешек бастың. Так, мына доп неге алынбай жатыр? Бізге доп керек қой. Так, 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 ладно, ладно. Ничего. Қазір бірдеңе қылып ана дивандағы ойыншықты аламыз. Диванға міну де қиын ше. Төбеден барып мінейікші оған. Так, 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 так. Опа, опа, тура диванға өлшеп келе жатырмын енді. Ха-ха. Тфу, мә деді ғой. Так. Онда біздер дейтін коробкамен шығамыз қазір. Коробканы аламыз и ай, ай, кет, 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 кет. Кет. Ешек. Ай, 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 ё-моё. Тіреліп қалғансың ғой, прикинь. Ай, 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 кетші, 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 жоламашы маған. Мен дейтін сенен зығырданым қайнап, зығырданым күшті естіледі. Ай, ай, тығылып қаламыз. Ешек бас бала, құр анаяққа. Так, мен дейтін, достар, почти 13 ойыншық таптым ғой, ал мынау келеді да тупо. Так, мынаны атып көрейікші. Ай, ешек бас. Ай, сау бол. Так, мен коробкамды алып, ана бірінші дивандағы ойыншық таба алайыншы, а то одан да айырыламын қазір. Ай, ай, қаяқтан ау? Қайдан көріп тұр мені? Хопа. Все, все. Коробкасы шығып кеткенсің ғой, прикинь. Че там, е? Че там? Балақай. Типа арыстан. Атайын ба? Не істеп жатырсың? Ей! Ей! Ой, мынау ұятсыз ғой мынау. Так, опа, енді қашып кетеміз мына жақпен. Мынаның ішінде ешқандай бір ойыншығымыз бар екен мынаның ішінде. Так, тастаймыз. Уи, сау бол, балақай. Ай, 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 ема, алдына барып қалғансың ғой. Так, пока что мына төбедегілерді қарап келейік бірінші барып. Опа. И опа. Ішінде ойыншық жоқ, төбесінде. А, ішінде ойыншық бар, ішінде ойыншық бар. Ішінде, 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 ішінде. Опа, опа. Все, нормально, нормально. И мына ойыншығымызды аламыз. Қайдан ешек бас? Анау жақта да бір ойыншық бар, қазір алатын боламыз. Анау кіп кішкентай болып алып, қалай мына жақтарға тығып жүр? Мен дейтін ұшып зорға жетіп тығып жүрсем, бұл дейтін смело тығып жүрген сияқты ғой. Так, и келеміз да, қазір мынаны сала саламыз. Все, 11 ойыншық таптық, достар. А, мынау жүр ғой астымда, ешек бас. Так, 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 қазір ана төбедегі ойыншықты алатын боламыз енді. Так, келеміз да мына жаққа. Уи, міне тұр ғой ойыншығымыз. Так, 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 түсіп қалмаймыз, абайлап, абайлап. Ай, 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 ішіне түсіп кеттік қой. Ничего, қайтадан секіре саламыз. Жындана бермеу керек, достар, бізге, өйткені нервіміз болашақта керек болады. Ай, қатып қалдым, мен уже жынданып жатырмын. Ай, секірсей. Ай, ай, жүрек па, не, соның ішіне түстім, короче. Так, мына жаққа секіреміз и ана жаққа барсам, құлаймын да явно. И барамыз да, атамыз, құлатамыз да и жерге түсеміз қазір. Уи, кән, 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 мен ойыншығыммен. Так, ешек бас бала, осының бәріне сен кінәлісің. Опа, опа. Так, чё-то, достар, видео дейтін ұзақ болып кетті ғой деймін. Ендеше, достар, біздер дейтін бүгінгі видеоны аяқтайық. Так, 10 ойыншықты зорға таптым ғой, ё-моё. Ешек, ешек бас бала. Так, 10 ойыншықты, даже мен 14 почти сондай ойыншық таптым ғой, достар, иә. Ай, ай, ё-моё! Мына ешек бас, қанша ойыншығым қалды? 8 ойыншығым қалды ғой. Так, чё-то, достар, мен ашуланып жатырмын. Ендеше, қатты ашуланып кетпей тұрған кезде видеоны аяқтай салайын. Ендеше, достар, арнаға тіркеліп, міндетті түрде лайк басып кетіңіздер. Және де комментарийға қандай ойындар ұнайды сіздерге, бәрін жазып кетіңіздер. Әрине, телефонға көшетін болса, мен дейтін көшіріп, барлығын сіздерге ойнап көрсететін боламын, короче. Видео түсіретін боламын. Так, қайтадан 10-ын жинап алдым. Мына бұрышта ойыншық жоқ, короче. Ендеше, достар, сау болыңыздар.